Ассалаумағалейкум достар, бүгінгі видеода біз сіздермен Moise компаниясы осындай датчик тревогасымен таныстыратын боламыз. Бұл датчик тревогада көріп тұрғандарыңыздай телефон арқылы Tuya приложениесі және Google Ассистент, Amazon Alexa сияқты бағдарламалармен басқара аласыз. Бұл датчик тревоганың қызметін айтатын болсақ, үйіңізден шыққаннан соң сценарий арқылы үйіңіздегі ақылды датчик движения немесе датчик сөреге байланыстырып қоясыз. Үйіңізде егер де қимыл болса немесе үйіңіздің есігі ашылса, датчик осындай дыбыс шығарады. Және де телефоныңызға хабарлама және звонок барады. Бұл датчик тревога үйіңіздің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Тапсырыс беру үшін дайректке жазыңыздар.